Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Көп түкірсе көл. Кәсіпкер Дәурен Тәліпов бастаған демеушілер Талдықорған қалалық көп салалы және облыстағы аурухана ұжымдарына 10 тын салу аппаратын алып берді. Бүгінгі күнге осы бірінші легі, енді бір 10 шақты күннің ішінде 50 алып аппарат тағы да келу керек осы Талдықорған қаласына. Біреу өлмей, біреуге күн жоқ. Талдықорғанда қабыртастар мен қоршаулар саудасы қызып тұр. 15 мың апшеті группы, ең арзан бағалар. Аградқылар 40 мыңнан басталады, тастар 20 мыңнан басталады. Корона індетпен күресіп жатқан дәрігерлерге нақты қолдау. Облыстық Жас Отан жастар қанат өкілдері медицина мамандарына 100 литр қымыз таратты. Мың алғыс білдіреміз. Врачтарға, медсестерларға, санитарларға өте қиын жағдайда ол үлкен поддержка болып отыр. Көп түкірсе көл. Талдықорған көпсалалы ауруханасы мен облыстық ауруханасына 10 тыныс алу аппараты берілді. Бұны 5 миллион теңге болатын құрылғыларды сатып алуға қаладағы кәсіпкерлер, мектеп басшылары, мемлекеттік балабақша меңгерушілері ұйытқы болған. Дәурен Тәліпов бастаған жомарт жандар бүгін жаңа аппараттарды емдеу мекемелеріне таратып берді. Мұнымен қоса өзге де азаматтарды қайырымдылық жасауға шақырды. Сын сағатта мүмкіндігінше елге қол ұшын созуға үндеді. Айта кетсек, келер аптада олардың мұрындық болуымен тағы 4000 дана медициналық бетперде 100-ге жуық тыныс алу құрылғысы сатып алынады. Бүгінгі күнге осы бірінші легі, енді бір 10 шақты күннің ішінде 50 алып аппарат тағы да келу керек осы Талдықорған қаласына. Ол енді аппараттар келгеннен кейін осы Талдықорған қаласының жанындағы аудандарға оны енді біздің штабта бөліп, соны таратамыз. Акциямыз 10 күні басталды. Осы бір аптаның ішінде біз 10 миллионға жуық ақша жиналды. Сөзбен емес, іспен қолдау тапты. Облыстық Жас Отан жастар қанатының өкілдері жарады. Үй көрмей, корона індетпен күресіп жатқан дәрігерлерге 100 литр қымыз шұбат таратты. Белсенді жастардың игі бастамасына ақ халаттылар қуанып жатыр. Күні-түні адам өмірін құтқару үшін жанын салып, вируспен күресуде табандылық танытып жүрген ақ халаттылардың еңбегі өлшеусіз. Осындай қиын кезеңде оларға қолдау білдіріп, рухани демеу көрсету маңызды. Осыған орай облыстық Жас Отан жастар қанаты өкілдері облыстық аурухана дәрігерлеріне қымыз шұбат таратты. 100 литр ұлттық өнімді еріктілер емхана есігіне дейін жеткізіп берді. Осылайша олар адам өміріне араша түскен сырқатын жазып, еміне дауа болған алғыстарын білдірді. Волонтерские движенияларға мың алғыс білдіреміз. Қиын кезде именно врачтарға, медсестерларға, санитарларға өте қиын жағдайда ол үлкен поддержка болып отыр. Қазір уақытта 197 провизорлық отделенияда науқастар жатыр. Инфекцияда қазір бізде 97 адам науқастар жатыр. Жалпы сотрудниктер бізде 343 мына жақта задействованная смена, а сменаға келетін 150 адам. Игі іс әлі де жалғасады. Нұротандықтар аптаның әр бейсенбісінде медицина қызметкерлеріне қымыз шұбат таратып, дәстүрге айналдырмақ. Ұйымдастырушылар тарапынан дәрігерлерге қолдау бұл ғана емес. Сонымен қоса олар қызметте жүріп, сырқаттанған дәрігерлерді де елеусіз қалдырмады. Күн сайын үй жайында емделіп жатқан мамандарға азық-түлік, жеміс-жидек толы себеттерді де таратып жүр. Біз 20 дәрігерді үй жайында емделіп жатқан барып, қал жағдайларын біліп, жеміс-жидек себеттерін табыстадық. Жоспарда бұл індетпен күресіп жатқан дәрігерлерге қолдау үшін тағы да дәл осындай акциялар жалғастыратын боламыз. Қалада дәрі-дәрмектің тапшылығына байланысты дәріханаларда ұзын сонар кезек қалыптасқан. Осыған байланысты Жас Отан жастар қанаты препараттарды жедел тауып беру тобын құрды. Ол еріктілерден құралған. Жедел желіге хабарласу арқылы талдықорғандықтар қажетті дәрілерін аз уақытта іздеп таба алады. Қажет болған жағдайда тапсырысты өтініш берушінің есебінен үйіне жеткізіп беру жайы да қарастырылыпты. Амина Құдайберген, Мади Байбосынов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Күні кеше облысқа келген ресейлік дәрігерлер Еңбекші Қазақ ауданының ауруханасында да болды. Індеттің алғашқы ошағы табылған аймақта қазіргі күрес шараларымен танысты.
Есік көпсалалы ауруханасы. Күнне мұнда 20-ға жуық адам келеді. 4-тен 1-де жедел респираторлық белгілері анықталады. Бізде де қауіпті індетті құрықтауда көрші елдің тәжірибесі қолданылып жатыр. Негізгі алгоритм бойынша емдеу мекемесі ауырып жатқандар мен жазылып шыққандар болып 2 аймаққа бөлінген. Бүгінде ауруханада 347 науқас ем алып жатыр. Олардың жағдайымен көрші елден келген ақхалаттылар танысып шықты. На сегодняшний день у нас развернуто 75 коек инфекционных. Бүгінгі күні бізде коронавирустан емделушілерге 80-нен аса төсек орын дайындалған. Тағы 180 орын провизорлық белгісі анықталмаған науқастарға. Соңғы аптада бізге әсіресе өкпе қабынумен түсушілер көп. Аудандағы пандемиямен күрес жұмыстарына ресейлік білікті мамандар жоғары бағаларын берді. Десе де, әлі де болса пысықталу тиіс тетіктер бар. Емдеу тәжірибесімен бөліскен делегация өз ұсыныстарын да айтты. Хотелось бы отметить, что при посещении всех клиник в Казахстане, в Алмате... Бүгінгі біз көрген аурухана әлеуеті дәрігерлер біліктілігіне жоғары баға берер едім. Індетпен күрестің шаралары дұрыс жолға қойылған. Емдеу бойынша жетіспеушіліктерді біз айттық. Мәскеуде өзіміз қолданып жатқан арнайы алгоритммен бөлістік. Білім-білігін бөлісуге келген шетелдік әріптестер бүгін Талдықорған көпсалалы ауруханасына да барды. Коронавирус пен пневмониямен күресіп жатқан отандық дәрігерлерге консультация беріп, практикалық тәжірибелерімен бөлісті. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Еңбекшіқазақ ауданынан. Талдықорғанда қабір тастарына сұраныс артты. Қаладағы әрбір шеберханаға қазір күнделікті тапсырыс берушілер көп. Атап өтерлігі кәсіпкерлер елдегі қиындықты ескеріп, тағзым белгілері бағаларын қалыпты ұстап отырған көрінеді. Қанат Харикеновтың айтуынша өткен айда ғана мына жер қабір тастары мен қоршауларға толып тұрған, қазір жартысын сатып алып кеткен, қауырт жұмыс жасап жатыр. Себебі тапсырыс саны артқан. Шеберханасы қала сыртында орналасқандықтан көбісі мекенжайын біле бермейді. Соның өзінде бір тәулікте бірнеше тапсырыс келеді дейді. Бұрынғы бағалар көп көтерілген жоқпыз. Например, православный гроптар 15 мыңнан тұрады, қоршаулар 40 мыңнан басталады. Тас 40-тан 25-тен бастады, даже мраморный тастар кішкентай. Сол бұрынғы баға біз мына қазіргі кезде сондай бір нетіп отырған жоқпыз, қатты қызығып бірдеңке. Ал Досхан Тұрлан тағзым белгілерін соңғы 2 жылдан бері жасап келеді. Оның шағын шеберханасы бұрындары аптасына бір тапсырыс қабылдайтын, ал қазір 10 шақты тапсырыс түсетін көрінеді. Әзер үлгеріп жатыр, бағаларын көтермепті. Елдің қайғысынан байымай ақ қояйын дейді. Керісінше арнайы жеңілдіктер қарастырыпты. Кейбір клиенттер келеді, спокойно қарамайды, міне анау ма дейді, алады. Енді кейбіреуі көрініп тұрады, жағдайы жоқтар болады. Оларға мысалы қараймызда уже түсіріп береміз, шыны керек. Өйткені қатып қалған баға жоқ, еще мынандай жағдайда ондай нетпейміз. Бағаны түсіріп те береміз, кейбірде жазуын былай жазып береміз мысалы, бонус ретінде. Жалпы Талдықорғанда мұндай 10-нан аса шеберхана бар. Денінде қабір тастары санаулы қалыпты. Бұрын таңдап алатын жұрт барын алуға көшіпті. Қабір тас сататындар тауардың жаңа партиясына тапсырыс беріпті. Алдағы аптада жаппай жаңа тауар алады, бірақ бұған қуанып жатқан жоқ. Індет тез тоқтаса дейді. Бұл бизнестегілердің де өкілдері талай ағайын туған жерлепті. Рахат Рахымжанов, Әсет Түсенбек, Жетісу арнасы. Айтылды, орындалды. Алматы облысында мемлекет басшысының өмірлік маңызды дәрігерлердің бағасын негізсіз көтеру фактілерін анықтау бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметі Нұр Отан партиясы өкілдері мен СЭС қызметкерлері арнайы мониторинг өткізді. Бұл жөнінде антикор орталығында өткен брифинг барысында мәлім болды. Тексеріс нәтижелері жаман емес. Арнайы топ 140 дәріхананы қамтитын 12 тексеріс жүргізген. Қорытындысы бойынша дәрілік препараттардың бағасын негізсіз көтеру жағдайы Өтеген Батыр ауылында тіркеліпті. Ингавирин дәрісін 2 есеге қымбат саудаланыпты. Сонымен қатар құзырлы орган өкілдері шетелдерден келген гуманитарлық көмектердің де әр емдеу мекемесіне жеткізудің ашықтығын тексерді. Гуманитарлықта бізде аудан деңгейінде, жалпы облыс деңгейінде дәрі-дәрмектердің жоғары бағада көтеру жайлы мониторинг жүргізілуде. Осы орайда 11-12 шілдеде бізде департамент қызметкерлерімен бірлесе отырып, қоғам белсенділерімен бірлесіп
Талғар, Еңбекші Қазақ және Іле аудандарына тиісті мониторинг жұмысы жүргізілді. Құзырлы орган облыстық СЭС тарапынан тиісті 6 хаттама толтырылды. Қазіргі кезде тиісті жұмыстар жүргізілуде. Брифинг барысында сондай-ақ облыстағы дәрігерлердің жетіспеушілігі айтылды. Қазіргі күні медициналық оқу орындарының жоғарғы курс студенттері де коронавирусмен күресуге атсалысып жатыр. Себебі дәрігерлер арасында вирус жұқтырып жатқандар бар. Жалпы өңірде COVID-19-мен күреске 3455 медқызметкер жұмылдырылған. Бұл қатарда терапевт, реаниматолог, нефролог мамандар бар. Бүгінгі күні облыста 251 медқызметкерлер жаманат індетпен ауырып жатыр. Сол себепті бізде дәрігерлер жетіспеушілігі байқалады. Осы мәселені шешу үшін біздің облыстық әкімдік грантымен оқып жатқан 47 білімгерді үйретіп жатырмыз. Олар алдағы уақытта провизорлық және инфекциялық стационарларда қызмет етеді. Қазірдің өзінде 3 интерн бізге көмекке кірісіп кетті. Карантин кезінде той жасағандарға қылмыстық іс қозғалуы мүмкін. Бүгін Қазақстан Республикасы әділет министрі Марат Бекетаев карантин тәртібін сақтамай той жасағандар жазаланатынын хабарлады. Мұндай жағдайда тиісті заң бабына сәйкес алғашқы жағдайда айыпталушыға 83 000 теңге көлемінде айыппұл салынады. Егер мұндай шаралардың барысында азаматтар жаппай вирус жұқтырса, айыппұлдың да көлемі айтарлықтай көп болады. Ал оқиғаның салдары жағымсыз жағдайға апарса, қылмыстық істе қозғалуы ықтимал, деді Марат Бекетаев. 425-я статья. Қазір отбасылық мерекелер той томалақ өткізгендерге әкімшілік кодекстің 425-ші бабы бойынша жаза қолданылады. Яғни той жасаған тұлғалар жауапқа тартылады, сәйкесінше айыппұл арқалайды. Егер де бұл жиындардан жұқтыру дерегі анықталса, айыппұл көлемі артады. Ал соңғы қайғылы жағдайларға алып келсе, қылмыстық жазаға тартылуы мүмкін. Өзіңді індеттен сақтау үшін бетперде тақ. Облыстық полиция департаменті қызметкерлері ерекше акция өткізді. Олар медициналық маска тақпағандарға бұл жолы айыппұл салмады, ескерту жасамады. Керісінше қорғану құралдарын тегін таратты. Бір ғана Талдықорған қаласының орталық көшелерінде бір күнде 500 бетперде үлестірді. Сауда-саттық саласындағыларды қамтыды. Оларға вирустың қауіптілігі туралы айтып, қоғамдық орындарда арақашықтықты сақтау маңыздылығын түсіндірді. Шара өңіріміздің барлық аудандарында ұйымдастырылды. Оған аумақтағы тәртіп сақшылары жұмылдырылды. Қазіргі таңда полиция қызметкерлері азаматтар арасында медициналық маскаларды, әлеуметтік арақашықтықты сақтау және жеке гигиеналық нормаларды ұстану туралы түсіндірме жұмыстарды жүргізуде. Бұл бірінші кезекте әр адамның өзінің жеке қауіпсіздігімен байланысты. Өкінішке орай, кейбір адамдар медициналық маскаларды киюді қойған, сол себепті бұл жағдайдың қауіпті екенін тағы бір естеріне салу мақсатында жүргізушілер және көшеде өтетін азаматтарға бетперде таратуда. Жаман айтпай жақсы жоқ. Елдегі эпидемиологиялық жағдай жақсармай тұр. Соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1674 адам түсті. Бұл көрсеткіштер өткен тәулікте анықталды. Әсіресе үш ірі мегаполисте инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 65 мыңнан асты. Оның 39 мыңы дертті жеңіп шықса, 375-і көз жұмған. Көпшілік орындарға барып, санитарлық талаптарды сақтамау коронавирустың тез таралуына қолайлы жағдай туғызады. Осылай деп дабыл қаққан дәрігерлер тұрғындарды үйде отыруға, сыртқа себепсіз шықпауға шақырады. Сақтық шараларын қатаң ұстануғана вирустың шынжырын үзет, дейді мамандар. Айтарым, күнде жақыныңа көмектес деп жатқаны, ол өзімізді өзіміз уақытылы маска киіп, қолымызды жақсы кірсабынмен лучше жуып, арақашықтықты сақтап, сонан кейін той томалақ, өлген жетімдерге бармай, көбірек өздерімізді өзіміз сақтай білсек, сонда біз осы індеттен құтыламыз деген ойымыз бар. Бүгінде әлемде 13 миллион 700 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 578 мың адам көз жұмған. Ал жазылып шыққандар саны 8 миллион 170 мың. Кезек жаһан жаңалықтарында.
Мексикада мобильді клиникалар тұрғындардан жаппай COVID-19-ды анықтайтын тест алып жатыр. Ел астанасы Мехикаға қарасты 32 ауданда арнайы шатырлар құрылды. Бұл арқылы үкімет симптомсыз науқастарды анықтап, коронавирустың таралуын тежемек. Айта кетейік, елде 300 мың адам аталмыш дертті жұқтырып, 35 мыңы көз жұмған. Франция астанасындағы Диснейленд жұмысы қайта жанданды. Десе де санитарлық талаптар сақталуы тиіс. Яғни келушілер медициналық бетперде тағып, 1,5 метр арақашықтықты сақтауы қадағаланады. Сонымен қоса антисептик құралдарды үнемі қолдануы керек. Айта кетейік, елде атжаман дертті 74 мыңға тарта адам жұқтырған, оның 78 мыңы сауығып қатарға қосылды. Ақыштың Колорадо штатында орман өрті өршіді. Жалын 25 гектар аумақты шарпыған. Өртті сөндіруге аптап ыстық кедергі келтіріп тұр. Апат аймағына тікұшақтар, жүздеген төтеншелік тартылды. Тұрғындар қауіпсіз аймаққа эвакуацияланып жатыр. Әзірге табиғаттың тосын мінезінен зардап шеккендер туралы мәлімет жоқ. Топтаманы ғалымтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Қапшағайлық шаруалар үшін суару мәселесі өзекті болып тұр. Олар биылғы өнім күйіп кетеме деп алаңдаулы. Осы ретте жергілікті әкімдіктен аумақты арық жүйелерін жөндеуге және ирригацияны жақсарту жұмыстарына қаражат бөлуді сұрап отыр. Мәселен, Сарыбұлақ ауылының нөмірі 5-ші насостық станциясына 30 шақырым су құбыры тиесілі. Тозығы жеткен су жүйелері ретке келсе, 1750 гектар суармалы аймақ жұмысы қайта жанданбақ. Жер тиімді игерілетін болса, қосымша жұмыс орындары ашылады. Сондықтан бұл мәселені қалалық әкімдік дереу өз назарына алды. Өкілдері алдағы уақытта түйткілді проблема түбегейлі шешілетінін жеткізді. Айта кетейік, бүгінде шаһардағы шеңгелді аумағында 2000 гектардан аса дәнді дақыл мен 870 гектар алқапқа қызылша себілген. Сонымен әкімдігін халықты түсініп, естіп, қолдау көрсетіп, мына алдымыздағы мәслихаттарда құдай қаласа осы проекттік құжаттамаларын дайындауға қаражат бөлінетін жеткізді. Сон енді алдымыздағы уақытта біз енді мына келесі аптадан бастап осы бөлім басшысы бар, өзім бармын, біраз мына мекемелер бар, осы жердегі жер иелері бар, шаруа қожалықтарын солармен қоса шығып, осын жаңағы дефектінің актісін толтырып, соның бәрін межелеп, белгілеп, келесі аптада біз ұсынамыз қаланың әкіміне. Арғарай жұмыс өзі жоспар бойынша жүретті, ойлаймын. Мемлекет алдында берешегі барларға рақымшылық. Алдағы жылдың 1 сәуіріне дейінгі жер, жылжымайтын мүлік пен көліктің салық берешегінің өсімпұлы шегеріліп жатыр. Облыстық мемлекеттік кірістер басқармасының мамандарының мәліметінше, өңірдегі берешек сомасы 900 миллион теңгеден асады. Бүгінде осы сома үстінен қосылған 200 миллион теңгеден астам өсімпұлына рақымшылық жасалды. 1 шілдеден бастап енгізілген өзгеріске сәйкес борышкерлер алдымен негізгі қарызды өте төлеуі тиіс. Сонда ғана амнистия жасалады. Мұнан бөлек салық кодексінің 341-ші бабына сәйкес 1 шілде мен 1 қазан аралығында мемлекеттік емес бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне кіріс салығынан босатылады. Аталған өзгерістерге байланысты қазір мамандар түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. 1 сәуірге есептелген статистика бойынша бізде 912 миллион берешек бар қарыз сомасы. Қарыз сомасы 912 миллион. Оның ішінде 660 миллион негізгі сома берешегі 252 миллион өсімпұл сомасы. Яғни бұл жеке тұлғалар 660 миллион теңге берешек сомасын төлеген кезде, жаңа айтып өткен өсімпұл сомасы 212 миллион есептен шығарылу көзделген. Бұл деген халық қалтасына әжептәуір көмек деп ойлаймын. Қадырмен дағайын, бүгінгі айтар ақпарат осы. Келер күні амандықпен қауышқанша, сау болыңыздар.